Баршамыз баратын жеріміз қабір. Бірақ біліңіздер, оның ішінде теплый пол жоқ, ол жарық емес, ол мұздай. Ол жерде бір өзіміз қаламыз, бір өз, жалғыз өзіміз қаламыз. 40 жыл бірге бір жастыққа қойған әйеліміз немесе күйеуіміз бармайды, шоколад кәмпитпен баққан бала бармайды. Ол қабір жалғыз жататын орын. Ол қабірдің е есігі жоқ, е тесігі жоқ. Ол жерден бізден сұралынатын сөздер бар. Раббың кім деп сұралынамыз. Раббың кім, айналайын? Раббың кім? Сені жаратқан Құдайың кім? Егер осы дүниеде Алланы еске алып тұрып, Раббым Аллах деген болсақ, ана жерде айта аламыз. Адам қабірде қорқып қалады. Жалғыз өзің қараңғы үйде қаласың, есігі жоқ, тесігі жоқ үйде қаласың. Ол кезде қорқыныш басқаша болады. Енді адам қашан бұны қорықпай айта алады? Ашхаду ан ла илаха иллаллах уа анна Мухаммадан расулуллах деген адам ешқандай қорықпастан айта алады, ағайындар.